Елімізде шетел валютасында ипотека беруге тыйым салынды. Тиісті заң жобасына енгізілген өзгерістер бойынша енді соңғы 6 айда жалақысын теңгемен алғандарға несие тек ұлттық валютамен ғана берілмек. Былтыр ипотекалық несиенің көлемі 1 триллион 33 миллиард теңгені құрады. Оның 150 миллиарды, яғни 14% шетел валютасымен берілген. Бүгінде баспана мәселесі баршаны алаңдатады. Үй-күйсіз жүргендердің көбі қалтаның жұқалығынан пәтер жалдаса, бірі туысын жағалап жүр. Ал жалдамалы баспана әлегінен жалыққан азаматтар ипотека жолымен тұрғын үй алуда. Енді жеке тұлғаның соңғы 6 айдағы кіріс көзі шетелдік валютада болмаса, банктер ипотекалық несиені ақш долларымен беруден бас тартады. Кезінде көптеген адамдарды шетел валютасында берілетін несиенің төмен пайыздық мөлшерлемесі қызықтырды. Ал бүгін олар қарызын өте алмай отыр. Өйткені экономикалық ахуал мүлде өзгерді. Біз ел азаматтарының құқығын қорғау мақсатында бұл жобаны қолға алдық. Егер сіздің кірісіңіз теңгемен болса, төлемдерде ұлттық валютада жасалуы тиіс. Былтыр ипотекалық несиенің көлемі 1 триллион 33 миллиард теңгені құрады, оның 882 миллиарды ұлттық, ал 150 миллиарды, яғни 14% шетел валютасымен берілген. Экономика ғылымдарының докторы Вячеслав Додонов шетел валютасында берілетін несие көлемін біртіндеп азайтқан жөн болар еді дейді. Өте жылдам жүзеге асатын бастама өзінің кері әсерін көрсетуі мүмкін. Тіпті кезерген несие түрінің азаю қаупы бар. Қазіргі дағдарыс жағдайында бұл жайт ел экономикасына оң әсер етпейді. Себебі несие экономикалық дамудың қозғаушы күштерінің бірі. Теңге бойынша пайыздық мөлшерлеменің жоғары болуы ипотека жолымен баспана алуды қиындата түседі. Вячеслав Додонов қазіргі экономикалық ахуалды ескере отырып, ел азаматтарын жауапкершілікке шақырады. Банктен алынған несие мөлшері қалтадағы қаражатқа сай болуы тиіс. Ал доллардың күрт шарықтауынан зардап шегіп, дәрменсіз жағдайға тап болған тұрғындарға мемлекет қолдау көрсетпекші. Ұлттық банк 2004-2009 жылдар аралығында берілген тұрғын үйлердің несиесін қайта қаржыландыру бағдарламасын әзірлеуде. Для банков помощь. Мемлекет тарапынан ипотекалық несиелерді қайта қаржыландыру банктер үшін тиімді жоба. Проблемалық несиелер қатарының көп болуы банктің мәртебесіне, қаржылық көрсеткіштеріне кері әсер етеді. Ал жеке тұлғалар үшін бұл бағдарлама жылдық пайыздық мөлшерлемені 3%-ға дейін төмендетуге, сондай-ақ шетел валютасында алынған несиені теңгеге ауыстыруға мүмкіндік береді. Ипотекалық несиелерді қайта қаржыландыру бойынша 14 мыңнан астам өтініш келіп түсті. Оның 9 мыңы қолдау тапты. Айта кетейік, бағдарламаны жүзеге асыру 130 миллиард теңге бөлінді. Айнұр Ақылбайқызы, Ерлан Оразғалиұлы, Астана 24 кезет.